Бейнеу Базой Шымкент газ құбыры бойында Қорқыт-ата компрессорлық станциясы іске қосылды. Жоғары технологиялық заманауи кешен магистральдің толық көлемінде жұмыс істеуіне мүмкіндік беріп отыр. Соңғы екі айда іске қосылып отырған үшінші ірі компрессорлық станция осылайша стратегиялық маңызы бар Бейнеу Базой Шымкент магистральдық газ құбырының өткізгіштік қабілетін 15 миллиард текше метрге жеткізу туралы межеге қол жетті. Отандық газ оңтүстік аймақтардың қажетін толығымен өтеп, артылғаны аспан асты еліне экспортталады. Жыл соңына дейін Қытайға жөнелтілетін газ көлемін 10 миллиард текше метрге жеткізу жоспарланған. Қазіргі таңда 15 миллиардтық газ айдау көлемінде бүгін толығына шықтық деп айтуға болады. 18-19 жылы 10 миллиардқа дейін сол Қытай елді мекеніне газ сатуда жобада бар. Қорқыт-ата компрессорлық станциясы 750 шақырымда, яғни Қазалы ауданындағы Ақсуат елді мекенінің маңында орналасқан. Бұл өңірдің экономикалық және әлеуметтік әлеуетін ілгерілетуге де септігін тигізбек. Бұл жоба арқылы осы Ақсуат ауылдың округін газдандыру мәселесі де болады. Енді сырттан келді өте жоғары білімді мамандар екен, сондықтан біз қазір келісімге отырмыз. Дайындық барысында біз дайындауымыз керек осы елдің азаматтарын, сосын өзімен ретмен ауыстыру мәселесі де қарастыруымыз керек. Екі жылда қажет ететін құрылыс 7 айда аяқталыпты. Қауіпсіз әрі тұрақты жұмыс істеу үшін жоғары сапалы құрылғылар алынып, соңғы үлгідегі қосалқы жабдықтар қойылған. Америкалық агрегаттармен қамтылған нысанда 45 адам еңбек етеді. Ендігі кезекте аудан әкімдігі жергілікті мамандарға заманауи технологиялар тілін үйретіп, оқыту мәселесін қолға алмақ. Асқар Тәжиев, Алпамыс Әшірбек, Төрехан Қожахмет, Қызылорда телеарнасы, Қазалы ауданынан.